Лос-Анджелесте «Алтын глобус» кино жүлдесінің иегерлері анықталды. Салтанатты рәсім Беверли Хилтон қонақ үйінде өтті. Үздік драма номинациясын Миссури Эббинг шекарасындағы үш билборд картинасы иеленді. Шет тіліндегі үздік фильм аталымы бойынша сыйлық неміс режиссеріне берілді. Үздік актер жүлдесін Гарри Олдман жеңіп алды. «Алтын глобус» 1944 жылдан бері тапсырылып келеді. Сыйлықты Голливуд жанында аккредиттелген шетелдік тілшілер қауымдастығы тағайындайды.